Референдумның сәтті өтуіне белсенді атсалысқан Аманат партиясының облыстық филиалы жанынан құрылған штаб мүшелері марапатталды. Ел үшін маңызды шарада белсенділік танытқан азаматтарға Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің алғыс хаттары табысталды. Референдум өткізуді қолдау мақсатында партия жанынан штаб құрылып, ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізген болатын. Бұл партияға үшін жауапкершілік пен сенім. Салтанатты жиында атқарушы хатшы референдум елімізде демократиялық сана мен саяси мәдениеттің күшейгенін дәлелдегенін тілге тиек етті. Елдік шарада штаб мүшелерінің елеулі еңбектерін баса айтты. Сондай-ақ ол референдумда жаңа Қазақстанның кескіні құрылымы бағыттар бағдары анықталып жатқаны сөз етіліп алды көптеген жұмыстар атқарылатын айтқан болатын. Бүгін міне осы жұмысқа белсене атсалысқан біздің партия тарапынан сайланған депутаттарымыз, қоғам белсенділері, түрлі қоғамдық бірлестің жетекшілері осы жұмысқа атсалысқан үшін Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың алғыс хатымен, сонымен қатар партия төрағасы, мәжіліс спикері Ерлан Жақынұлы Қошановтың, сонымен бірге партиямыздың атқарушы хатшысы Асхат Раздықұлы Ораловтың алғыс хаттарымен марапатталды.